Қайырлы күн достар. Бүгін бізде ракушки тәрізді печенье, яғни осы печеньені жасау жолымен бөлісетін боламын. Көп заттың қажеті жоқ, тек 3-ақ ингредиент қолдану арқылы осы печеньені жасайтын боламыз. 2 жұмыртқа, 4 ас қасық қант қосамыз, екеуін жақсылап араластырамыз. Қантымыз ерігенге дейін араластырамыз. Ұнымызды қосамыз. Алдымен венчикпен араластырамыз. Кейін қолымызды араластыруға ауырлаған кезде қолымыздың күшіменен нанды илейтін боламыз. Мінекей нанымызды жайлап илеп бастаймыз. Байқасаңыздар, песочный сияқты болады қамырымыз. Қолға жабыспайтындай қылып илеп шығамыз. Жиырма 25 минутқа тынуға қойып қоямыз, жылы жерге бетін жауып. Қамырымыз дайын болды. Байқасаңыздар, міне қамырымыз песочный сияқты болып тұр. Тағы да кішкене бір-екі рет басып, бетін жауып қоя тұрамыз. Қамырымыз дайын болып қалды. Кішкентайдан кішкентай бөлшектерге бөліп аламыз. Шетінен кішкенеден жайып бастаймыз. Қатты жұқа қылмай, орташа қылып жаямыз. Содан соң пышақтың көмегімен сызықтар түсіретін боламыз. Видеода көрсетілгенде жасасаңыздар болады. Екі шетінен қыстырып, ортасынан бүктейміз. Іш жағынан кішкене көтеріп, сәндеп қойса болады. Қызып тұрған пеште 250 градуста 20 минут, 25 минуттың ішінде пісіп шығады. Видео ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдырыңыз. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Әлі де талай қызықты видеолармен бөлісетін боламын.